Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен кішкентай балалардың тырнағын алу жайлы айтатын боламыз. Жалпы балалардың тырнағын алу жаңа туғаннан кейін, біреулер 1 аптадан кейін, кейбіреулер 21 күннен кейін, ал кейбір отбасылар қазақтың ырымы бойынша 40-нан шыққаннан кейін алып жатады. Оны әркім өзі біледі. Ең бастысы мен қазір сіздерге баланың тырнағын қауіпсіз алу, жарақаттап алмау және қандай қайшыны қолдану керек сол жайлы айтатын боламын. Жалпы тырнақты жуындырып болғаннан кейін баланы өзіңіздің қолыңызды жақсылап жуып өңдеп алып барып тырнақ алуға кірісесіз. Ол кезде қасыңызда перекис болған дұрыс, хлоргексидин секілді антисептиктерді қасыңызға қойып қойыңыз. Ең бастысы тырнақ алатын қайшыңызға мән беріңіз. Оның басы мынадай доғал, дөңгелектеу болып келу керек. Ол баланың тырнағын алатын кезде қауіпсіз. Егер де басы үшкір болатын болса, онда баланың қолына немесе бір жеріне үшкір басы тиіп жарақаттап алуыңыз мүмкін. Сонымен қатар жеке өзінің баланың мұндай қайшысы болуы гигиеналық шараларды сақтауға көмектеседі. Егер сіздің балаңыздың тырнағы 3-4 мм-ге өскенін байқасаңыз, бірден осы тырнақты алуға кірісесіз. Алдымен баланы жуындырып аласыз, одан кейін қолын жақсылап өңдеп, сосын бала ұйықтап жатпаған кезде оған өлең айтып, немесе тақпақ айтып, мүмкіндігінше қасыңызда екінші адамның болған жақсы тырнақ алуға көмектесетін, баланы алдандырып тұратын. Осы кезде баланың тырнағын аласыз. Қолын ұстаған кезде фиксациялап ұстауыңыз керек. Тек қана саусақтарынан ғана ұстауға болмайды. Өзіңіздің қолыңызбен осылай фиксациялап ұстайсыз. Көріп тұрсыздар видеодан. Білегін қоса ұстауыңыз керек. Және қолыңызға барып, қол саусақтарын алған кезде оны доғал етіп аласыз. Ал аяқтың тырнақтарын алған кезде, аяқ ұшының тырнақтары бізде 4 бұрышты болып алынады. Суреттен көріп отқандарыңыздай. Себебі дөңгелекті доғал етіп алатын болсаңыздар, кейін ол ішке кіріп өсуі мүмкін. Ал егер де тырнақ алып жатқан кезде баланың тырнағын кішкене қанатып алсаңыз, онда қасыңызға алып кеп қойған перекиспен немесе хлоргексидинмен өңдеп қойсаңыз болды. Бұл инфекциялардың түсіп, қол басының іріңдеп кетуінің алдын алады. Жалпы тырнақ алу жайлы бүгінгі ақпараттар осындай. Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменге жазсаңыздар болады.